Армысыздар, қадырлы көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы, экономика ғылымдарының кандидаты, қоғам қайраткері Мұхтар Тайжан Мырза. Қош келдіңіз, Мұха. Мұха, сіз осы жуырда Қызылорда өңіріне барып қайттыңыз, протоним зымыран тасығыш құлаған жерге. Әңгімеміз содан бастасақ, жалпы жердегі ахуал қалай, ел шығандай, не көрдіңіз? Ахуалы белгісіз деп айтуға болады. Өткені ешкім халқымыздың денсаулығын зерттеген жоқ. Қандай әсер болды, халқымызға қандай денсаулыққа қандай әсер болды, ешкім зерттеген жоқ. Бірақ мен қарапайым адамдармен сөйлескенде, олар құсады, мұрнан қан шығады. Бірақ үйде отырып, су ішіп, дәрігерге бармайды. Ол біздің халқымыздың діліміз сонда, иә, өкінішті. Ауруханалармен сөйлестім, бұрыннан осы тәулікке 25-30 вызов болады, сонымен 25 вызов. 25-30 вызов. СЭС-тің бастығымен сөйлестім. Ол ана ракета құлаған жерге барыпты. Зерттеді, ана допустимая норма бар ғой, допустимая нормадан 1,5 есе артық екен, ана зиянды заттар, 1,5 есе артық болды. Бір ішкі реніш бар ма ел ішінде осыған қатысты, бір қарсылық, наразылық? Қарсылық бар, иә, мен видео алып келдім ғой. Иә, барлық жұрт осы гептилге қарсы. Гептилге қарсы нақты. Өйткені гептил өте зиянды, оны біледі. Сіз бұған дейін Батыс Қазақстан облысына да бардыңыз. Ресейдің әскери Капустиняр полигон орналасқан аймақтарды араладыңыз. Сол жөнінде де айтып отырсаңыз. Иә, оралдықтар Абырой деген бірлестік. Жігіттер Аббазал Құспанов, Исатай Өтепов, Жанат Есентай, Берік Шанғарлы деген жігіттер мені шақырды. Бірге барып келейік. Мен барып келдім. Оралдан 600 шақырым Ресейдің шекарасына қарай. Біраз ауылдарды араладық. Ана мүгедек балаларға бармай қойдық. Өткені әкімшілік қалай дейді. Енді бір апта ғана бұрын журналистер келіп кетті. Ал отбасыларға жаман әсер етеді. Сондықтан барлық құжаттарды бізге көрсетті, тізімдерді көрсетті. Көп па сонда мүгедек балалар? Иә, көп, аз емес, көп, иә. Сосын фотосуреттерді алып келдім. Осында жалпы Қазақстанда 7 полигондар бар Ресейдің. Қосқанда ол 10 миллион гектар жер. Иә, қандай қаруыны сынап жүр, ешкім білмейді. Бізге Ресей осы 7 полигонға жалға үшін 27 миллион доллар төліп тұрады екен. 27 миллиард доллар болса да, ол бізге зиянды. Байқоңырда орын алған осы айдағы экологиялық апаттан кейін жалпы қазақ үкіметі қандай іс-әрекеттерге барғанын көрдік, мәлімдемелер тыңдадық. Сіз соны қалай бағалар едіңіз? Мұсабаевтың ұстанымы, Башконың ұстанымы, я ол Роскосмостың ішкі мәселе деп айтып кетті ғой. Ол меніңше мүлдем бұрыс. Ол Роскосмостың ішкі мәселесі емес, ол біздің мәселеміз. Өйткені ол жеріміз біздікі, бәрібір жалғада болса да, бәрібір меншік Қазақстандікі. Байқоңырдағы жарылыстан кейін Астанаға президенттің туған күнімен құттықтап, Кремль басшысы Путин Мырза келді. Жалпы сіз өзіңіз не күттіңіз осы екі президенттің кездесуінен? Біріншіден Путин меніңше кешірім айтуға тиіс еді. Кешірім сұрауға тиіс еді. Бізден өткені ракета Роскосмостың Ресейдің, ал кімге жаман әсер етті, кімге зиян әкелді? Бізге
Сондықтан мен ойладым, ол кешірім сұрауға келді шығар. Бірақ олай болған жоқ. Екіншіден ана Байқоңырдағы, тек қана Байқоңырда емес, әрине Қазалы, Қармақшы аудаларының жұрты компенсацияны күтіп отыр. Ол маған арнайы айтқан, олар компенсацияны күтіп отыр. Ол меніңше талап өте орынды. Екінші шілде күні наразылық хаттарыңызды жолдандыңыздар. Осы Байқоңырға қатысты Қазақстан мен Ресей арасындағы келісім шарт қайта қаралу керек дегенді айттыңыздар. Сіздіңше не қаралу керек? Сіз өзіңіз келісім шартты қарап шықтыңыз ба? Мен интернетте қарап шықтым. Келісім шартта былай жазуы бар. Егер осы экологияға зиянды бір ана авариядан зиян келсе экологияға, онда Ресей оның бәрін мойына алу керек. Бірақ алған жоқ қой. Ресей жағы 115 миллион доллар төлейді жыл сайын. Экономист ретінде айтыңызшы, бұл жалпы аздық ете ме әлде? Ол біріншіден менің пікірімше өте аз, өйткені бір ана ракетаға американдықтар Роскосмосқа қалын ақша төлейді екен. Қалын ақша. Мысалы, қазір апат болды ма? Ол былай дейді. Осы ракетаның құны 200 миллион доллар болды екен. Ол тек қана бір ғана ракетаның. Ал айына 2 ракета ұшады екен. Байқоңырдан. Ал қараңыз, бізге Ресей жылына 115 ғана миллион доллар төліп отыр. Бірақ ақша емес, ол ақша емес қой. Ақшамен бір рет төліген жоқ. Ол ана темір жолға бір не... Қал жабықтыр. Сатып жатыр ғой. Ол ақшаға бізге Ресей ақшамен емес, басқа бір тауарлармен, заттармен төліп отыр. Сіздер үкіметке, парламентке және Ресей елшілігіне жаңағы өз ашық хаттарыңызды жолдадыңыздар. Келешекте алдағы күнде оған ешқандай жауап болмаса, нақты қандай іс-әрекеттерге барасыздар? 22 шілдеде әлде датасын ауыстыруға да болады. Біз үлкен конференцияны ұйымдастыратын боламыз. Осы Алматыда. Осы Ресейдің полигондарды жабу үшін халықаралық өкілдерді шақырамыз, ана елшіліктерді шақырамыз. Барлық осы саяси күштер соған атсалысу керек меніңше. Аймақтардан да адам келу керек. Өйткені біз осы полигондарды жабылмасақ, онда балаларымызға қалады оның бәрін. Келесі қадам осындай болады. Үлкен ғылыми, үлкен сонсай қоғамдық конференция. Сосын әрі қарай көрерміз қалай болады. Қарастырамыз қадамдарымызды. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Шақырғаныңызға рахмет, қанатын.